Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы ерте және кеш байланыстыру. Дәрістің мақсаты полиморфизмді, яғни соның ішінде ерте және кеш байланыстыруды қарастыру. Полиморфизм әртүрлі әрекеттерді бір атпен беру, объект қасиеті өз типіне сәйкес сұранысқа жауап беру керек. C++ тілінде полиморфизм механизмі қарастырылған. Ол әртүрлі деңгейлі иерархиялық кластар үшін бірегей аты бар функцияның әртүрлі сипаттамасын анықтау мүмкіндігін қамтамасыз етеді. Ерте байланысу механизміне негізделген полиморфизм жай, ал кешірек байланысу механизміне негізделген полиморфизм күрделі деп аталады. Жай полиморфизм функцияларды жүктеу механизмінің көмегімен жүзеге асады. Полиморфизмнің объектіге бағытталған программалауда қолдану мақсаты бір атты тапсырмасы ортақ класс үшін қолдану болып табылады. Әрбір нақты әдістердің орындалуы мәліметтер типімен анықталады. Мысалы, C-тілі үшін полиморфизмді қолдану жеткіліксіз. Себебі, санның абсолюттік шамасын табу үшін әртүрлі үш функция керек. Абыс, лабыс және фабыс. Бұл функциялар сәйкесінше бүтін, ұзын бүтін және жылжымалы бүтін нүктедегі санның абсолюттік шамаларын есептеп қайтарады. Ал C++ тілінде осы аттылған әр функция абстеп аттыла алады. Функцияны шақыру кезінде қолданылатын мәліметтер типі нақты қай функцияның орындалып жатқанын анықтайды. C++ тілінде функцияның бір атын әртүрлі әдістердің орындалу барысында пайдалануға болады. Бұл функцияның жүктелуі деп аталады. Бір интерфейс көп әдіс идеясы полиморфизмнің негізгі тұжырымдамасы болып табылады. Яғни, мағынасы жақын әдістер тобы үшін ортақ бір интерфейс құруға болады деген сөз. Полиморфизмнің негізгі қасиеті күрделі программалардың орындалуын жеңілдетеді. Ол әртүрлі әдістерді орындау үшін бір ғана функцияны шақырып қолдануға мүмкіндік береді. Нақты бір әдісті алу программалаушыға емес, негізінен компиляторға жүктеледі. Программалаушы тек ортақ интерфейсті қолдануды ұмытпауы қажет. Сонымен қатар полиморфизм операторларға да қолданыла алады. Іс жүзінде барлық программалау тілдерінде полиморфизм шектеулі түрде қолданылады. Мысалы, арифметикалық операторлар. Плюс символы C-тілінде бүтін, ұзын бүтін, символды айнымалылар және жылжымалы нүктелі сандарды қосу үшін қолданылады. Бұл жағдайда компилятор автоматты түрде арифметиканың қай типі керек екенін анықтайды. Ал C++ тілінде бұл тұжырымдаманы басқа да өзіміз берген мәліметтер типіне сәйкес қолдана аламыз. Полиморфизмнің мұндай түрі операторлардың жүктелуі деп аталады. Ерте байланысуды қолдану print функциясы полиморфты. Себебі туынды класта қайта анықталады. Төмендегі мысалда. Бұл жерде ерте байланысуды қолдану мысалы келтірілген. Да, бүтін сан класы анықталады. Кластың сандығы өрісі бар. Конструктор тұлуын бұл жерде. Өріс мәндерін print арқылы шығарылады. Санның бөлшек бөлігі дроппен беріліп тұр.
Animal syndrome. Және тариел деструктор бар бұл жерде. Клон конструктор. Нақты санды шығару қайта анықталады бұл жерде. Мына жерде нақты бөлігін және бүтін бөліктерін шығару. Қайта анықталған функция шақырылады ипринт. Қайта анықталған функцияны шақырамыз. Нақты сан амен беріледі. Ал бүтін санды и арқылы беріп тұрмыз. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.